Кешар, құрметті көрермен, тікелей эфирде ашық әңгіме студиямыздың бүгін қонағы Алматы қаласы автомобиль жолдары басқармасы басшысының орынбасары Мырзаханов Ғани Әуезханұлы. Қайырлы кеш, студиямызға қош келдіңіз. Қадірменді көрермен, жол жөндеу мәселесі, сонымен қатар оның сапасы қызықтырса, онда хабарласыңыздар. Здравствуйте, программа напрямую в эфире. Сегодня с нами заместитель руководителя управления автомобильных дорог города Алматы Ғани Мырзаханов. И назовем, начнем беседу. Жалпы, ең алғашы сұрамызды, биылғы жылы атқарылатын жұмыс көлеміне тоқтала кетсеңіз, осыдан бастасақ. Биылғы жылы жылдағыдай ең бірінші жөндеу жұмыстары ол ағымдағы жөндеу жұмыстары. Ағымдағы жөндеу жұмыстарымен біз қаланың барлық магистральды көшелерін 100% қамтып, және жергілікті көшелердегі жол жабын 80% жөндейміз деп күтіп отырмыз, жоспарлап отырмыз. Одан басқа орташа жөндеу, жол жөндеу жұмыстарымен 188 көшенің жол жабындысын орташа жол жөндеу жұмыстары жүргіземіз деп жоспарлап отырмыз. Ол жалпы ұзындығы 100 шақырымды құрайды. Ішінде 35 шақырым магистральды жолдар бар. Одан басқа 3-3 шақырым күрделі жөндеу жұмыстары қазіргі күнде басталып кетті. Бұл Шемякин көшесі, бізде Рысқұлов даңғылынан Майлина көшесіне шейін, жалпы ұзындығы 3-3 шақырым. Одан басқа Жандосов көшесін, Сайын көшесінен Яссауи көшесіне шейін, қазір біз Алматинская деген жол көшенің атын Алматы. Сол көшенің күрделі жөндеу жұмыстары басталады деп жоспарлап отырмыз. Жалпы ұзындығы шамамен 2,7 шақырымды құрайды. Одан басқа да құрылыстар жүріп жатыр. Қазіргі таңда 3 жолайрықтың құрылысы және 3 жолдар түзату жұмыстары жүргізіліп жатыр. Оның 2 жолдар түзату жұмыстарында жол қозғалысы толығымен және 2 жолайрықта жол қозғалысы толығымен қосылды қазіргі таңда. Одан басқа 17 жаяу жол өткелдерінің құрылысы аяқталып, 11-і басталып отыр. 11 жаяу жол өткелдерінің құрылысы. Өздеріңіз білесіздер, биыл метроның 2 станциясы іске қосылып, тағы 2 бекетінің құрылысы басталды. 2,75 шақырым болатын метроның бірінші іске қосу кезеңін тапсырған болсақ, қазір 2,9 шақырымды құрайтын 2 бекеті бар. Сарыарқа, Достық бекеттерімен құрылысы қазіргі таңда басталып кетті. Жалпы олардың жұмыстары қандай деңгейде, қаншалықты дайын? Бұл егер метроға қатысты болса, метрода қазіргі таңда метро құрылысы үлкен құрылыс, 2 бекетте де дайындық жұмыстары жүріп жатыр. Қазір ағаш кесу және сол жердегі инженерлік коммуникацияларды сыртқа шығару жұмыстары орындалып жатыр. Бүгінгі күнде айналма жолдар салынып жатыр. Айналма жаяу жүргіншілерге тротуарлар салынып жатыр. Бұл енді Сарыарқа бекетінде осы аптадан бастап бұл бекетте жаңағы қабырғаларды қатайту жұмыстары жүргізіледі. Топырағын алу жұмыстары басталады деп көзделініп отыр. Достық бекетінде қазіргі таңда жаңағы үлкен қазір котлован қазылған, соның ішіне автокөліктер түсетін жағдай жасап, және қабырғаларын бекіту жұмыстары осы аптада басталады деп күтіп отырмыз. Ал жердің астында 2 туннельде де ұңғыма жұмыстары басталып кетті. Бір жағымен біз қазір 80 метрдей өтсек, екінші жағымен 30 метрдей жүрдік. 2 ұңғыма жұмыстары 2 бағытта да толығымен жүрді. Жалпы 2 бағыттағы жаңа өзіңіз айтып өткен бекет толыққанды қашан біту керек? Енді бұл жұмыстары өте үлкен. Егер біз Сарыарқа бекетін алатын болсақ, бұл жаңа Фемли паркінің алдындағы жер. Бұл егер Достық немесе мына Москва Сайрам бекеттері ашық жолмен әдіспен орындалса, ашық әдіспен енді тезірек орындауға болады. Бұл жер асты әдісімен орындалады. Жалпы ұзақтығы 4 шақырымды 4 жыл құрайды деп отырмыз. 4 жылдың ішінде жерасты жұмыстары, бірінші бұл жерде әрине жаңағы 2
онгума жумысты өтіп кету керек бекетті. Оған біз бір жарым жыл уақыт керек деп отырмыз, одан кейін бекеттің өзінің құрылысы басталады. Бұл ең ұзақ мерзімді жұмыстары, бұл жаңағы жер асты әдісімен істелінетін жұмыстар. Рахмет. Хабарласқан көрермен бар екен алғашқы. Кеш жарық. Алло. Саламатсыз ба, тыңдап отырмыз? Алло. Иә, тыңдап отырмыз, сұрағыңыз қоя беріңіз. Мен Алтын бесік ықшам ауданынан, Әуез ауданынан жалдап тұрмын. Иә. Қай ықшам аудан? Қандай ықшам аудан? Алтын бесік. Алтын бесік. Әуез ауданынан, Алтын бесік ықшам ауданы. Иә, тыңдап тұрмыз. Сұрағыңыз қойсаңыз. На, былтыр Асқар Тоқпанов көшесінде Алтын бесік ықшам ауданында. Даусыңыз өшіп қалатыр бізге. Алло. Телефон арқылы сөйлессеңіз бізбен. Алло. Тыңдап отырмыз, сіз байланыстасыз. Алтын бесік ықшам ауданынан Асқар Тоқпанов көшесінен. Иә. Қандай мәселе? Газ тұрмасы жүргізілген еді. Соны жол қайтадан жасалмай қалды. Сол қай уақытта жасалады екен, соны сұрайын деп едім. Рахмет, бұл қаншалықты, иә, газ құбыры. Қалқаман, Алтын бесік, Алтын алаш ықшам аудандарында қазір инженерлік желілерді жүргізу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Бұл жұмыстар бізде энергетика басқармасының бағдарламасы бойынша жүргізіліп жатыр. Ол жұмыстар толық аяқталғаннан кейін сол жобалардың өзінде жолдарды қайтадан қалпына келтіру қаражаты қарастырылған. Толығымен аяқталғаннан кейін ол жолдар жөнделетін болады. Толық біткеннен кейін, иә? Толық біткеннен кейін. Еще один телезритель присоединился к нашему разговору. Давайте дадим возможность ему высказаться. Добрый вечер, говорите, мы вас слушаем. Алло, добрый день. Да, здравствуйте. Добрый вечер. Меня слышно? Да, конечно, говорите. У меня вопрос вот такой вот. Знаете, существует ли такая правовая ответственность у дорожных служб? Дело в том, что очень много аварий происходит по вине того, что неисправные дороги. Вот. Лично вот у меня племянник попал в аварию, там на улице Толеби, там была яма, он вообще по счастливой случайности остался жив. И мало того, что машина пришла в негодность, вот, и таких случаев очень много, понимаете? Вот в Европе, например, во всех правовых государствах, у них сразу за малейшее такое нарушение подают в суд на дорожные службы и так далее. У нас этого практически нет. Вот я хотел узнать, у нас вот чисто с правовой точки зрения, у нас есть такая ответственность у дорожных служб, вот, чтобы отвечать за эти, за сделанную свою работу, за дороги и так далее, по вине которых происходит очень много аварий в городе. Спасибо за вопрос, Гани Уисханович. Кто отвечает за недоделанные участки работы или неогороженные? Есть. Я думаю, что у нас правовая ответственность точно такая же, как в Европе, как вы в пример привели. Каждый должен ответить за то, что он сделал. Если касается улицы Тулеби, магистральная улица, мы, в принципе, все магистральные улицы по дорожной части содержим в хорошем состоянии, я имею в виду по асфальтовому покрытию. Но надо понимать, что дороги – это не только как бы полоса только для автомобилей. Под ним находится много коммуникаций инженерных, тоже те же самые тепловые сети, водопроводные, канализационные сети, телефонные, электрические. Бывают аварийные ситуации, и у нас часто происходят аварийные разрытия и несвоевременное, некачественное восстановление. В частности, вот на магистральных дорогах основная причина вот такие. Обращений в суды очень много, почти каждую неделю мы получаем порядка 10 обращений. Это и адвокатские службы, и судебные органы обращаются, и сами люди, которые попали в данные ДТП, и страховые компании обращаются. Но надо в каждом случае определять, кто виноват. Если раскапывали водопроводные какие-то сети, но у них тоже есть службы или подрядные организации, которые данные работы производят и ответственны за безопасное состояние ведения работ, за место ограждения. Бывает часто, что
люки не в исправном состоянии, но у каждого люка есть свой хозяин. И это не управление автомобильных дорог, это не дорожные службы. Мы по каждому случаю определяем, кто хозяин и кто в какую несет ответственность по каждому случаю. И, в принципе, судебных дел у нас тоже очень много. Но насчет того, что была очень такая крепкая авария, я могу сказать, что в городе Алматы ограничение скорости есть 40 км, 60 км. По Тулебе она идет и 40, и 60 км. На таких скоростях, конечно, больших ДТП не должно быть. Думаю, что не должно быть. Есть и факты превышения скорости. Надо быть внимательным на дороге. Надо, конечно, и всем работать, но и самим быть внимательным. Спасибо за ответ, Ганим Исханович. Еще один телезритель желает задать свой вопрос. Давайте дадим ему такую возможность. Добрый вечер. Говорите, мы вас слушаем. Алло, здравствуйте, пожалуйста. Здравствуйте. Вот скажите мне вот такой вопрос. Никаких нас Ларманов открылся, да? Столько людей, молодежи. С детьми. Мы, например, все в основном 80% вот пообщались, все учимся в городе. Теперь вот смотрите, знаете, вот сейчас, например, мало народу. Вот 54-й, 337-й, знаете, узкая дорога, они носятся. Вот до сентября вопрос, вот это можно решить, а? Расширить чуть-чуть дорогу. И дополнительно вот эти 16-й маршрут, 118-й, вот это до Асларманов сделать, а, пожалуйста. Улицу назовите, пожалуйста, которую вы просите расширить. Микрорайон Асларман. Это за Ортордой, за Ергелем. Да, понятно. Спасибо за вопрос. Дома построили, а дома не довели. Там школы все заполнены. Мы в школах пошли, говорят, у нас переполнено. До сентября еще уйма времени. Пожалуйста, вот эту дорогу расширьте. Вот эти маршруты, которые с города едут, вот это можно до Асларманов как-то сделать. Вот сейчас я вот специально сегодня вот неделю езжу специально, как бы вот сделать. Потом Каскеменские вот эти маршрутки, они ездят через каждые 3 минуты, но по 50 тенге. Они носятся как, не знаю, как угорелые. Вы хотя бы хронометраж снимите, посмотрите, что за этот. Если микрорайон туда попал, значит, надо дорога, значит, дети там есть. Спасибо за вопрос. Вот этот вопрос решите, пожалуйста. Спасибо. Вопрос понятный. Жилой комплекс Асларман, он находится за пределами города Алматы. А управление автомобильных дорог – это местный уполномоченный орган по автомобильным дорогам в пределах города Алматы. Но есть еще один такой нюанс. По территории города Алматы проходят дороги республиканского значения. Дорога республиканского значения начинается у нас на пересечении проспекта Райымбека с улицы Айвазова в Калкамане и до Алтын-Орды. Хоть она и является территориально городом, но сама дорога по принадлежности принадлежит Комитету автомобильных дорог, Министерству развития. В принципе, мы письмом обращались, есть меморандум, подписанный между городом и министерством, о реконструкции данной участка дороги. Когда эта работа будет выполнена, затрудняюсь ответить, все-таки дорога не городская, но какие-то шаги министерство об этой дороге знают, об этой проблеме тоже знают. Сам меморандум подписывался между акимом города Алматы, министром. Оно подразумевает все выездные дороги из города Алматы. Та часть, которая касается города, она в полной мере выполнена. Она касалась расширения улиц. Это вы заметили, мы тот же самый Райымбек, до границы города, в принципе, со всеми развязками, пешеходными переходами, с уширениями работы выполнили. Это касается и Куджинского тракта в пределах города, и Восточной объездной дороги, и Жан-Сугурова. Я сейчас только говорил про капитальный ремонт улицы Жандосова. Она тоже до границы города будет реконструирована, расширена. Дальше это, конечно, вопросы области и вопросы Комитета автомобильных дорог по принадлежности.